Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар? Ұлы жеңіс біздің жеңіс. Ең алдымен ақ ниетті адамзаттың жеңісі. Жеңіс күнін жақындатқан қара түнек фашизмге қарсы жан аямай күрескен әрбір жауынгерге қарыздармыз. Енді сіздердің назарларыңызға Лев Толстой атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасындағы «Ұлы ерлікті ұрпаққа жеткізген кітаптар» атты кітап көрмесінің екінші бөлімімен таныстырамыз. Екінші бөлімі «Ерлік ұрпаққа алаған». Бұл бөлімде отан соғысы жылдарындағы майдангер жазушылардың, қарапайым жауынгерлердің майдан даласындағы қиында қызықты қаһармандық жолдары туралы жазған көркем әдебиеттерін ұсынамыз. Осындай әдебиеттерді дүниеге келген атақты майдангер жазушыларымызды айта кетсек, Бауыржан Момышұлы, Қасым Қайсенов, Әзілхан Нұршайықов, Әлжаппар Әбішев және тағы басқа майдангерлер. Осы ата-бабаларымыздың ерлікке толы шығармалары әдебиет әлемінде де, оқырман жүрегінде де мәңгі қалатынына сенімдіміз. Біз бүгін сіздерге осындай әдебиеттердің бір қатарын ұсынғалы отырмыз. Құрметті оқырмандар, сіздердің назарларыңызға Бауыржан Момышұлының көп томдық шығармалар жинағынан бірнеше шығармасын ұсынамыз. «Қан мен жазылған кітап» 16-шы том. Бұл 1944 жылдың басында Бауыржан Момышұлы Алматыға демалысқа келгенде Мұхтар Әуезовтің ұсынысымен академик Қаныш Сәтбаев бастаған зиялы қауым өкілдерімен кездесу өткізген болатын. Бауыржан Момышұлы сол жолы әскери патриоттық тақырыпта бірнеше күн бойы 5-6 сағаттан лекция оқыған. Сол оқылған лекциялардың стенограммасын жинақтап, жеке болып кітап шығарып, сіздерге ұсынып отыр. Мен соғыс тақырыбына жазылған әдебиеттерді оқыған кезімде олардың көпшілігінің шындыққа келмейтініне көзім жетті. Баспахананың бояуымен жазылған кітаптар да, адамғанымен жазылған кітаптар да болады. Мен баспахана бояуымен емес, майдан даласында, шынайы қалпында, бар болмысымен, қанмен жазылған кітап, соғыс кітабын оқыдым, деді лекцияның бірінде Бауыржан Момышұлы. Александр Бек, Арпалыс. Бұл 1943-44 жылдары Мәскеуде, 1946 жылы Алматыда жарық көрген. Бауыржан Момышұлының алғашқы соғысқа кірген сәтінен бастап, 1941 жылдың 1990 айына дейінгі кезеңді қамтиды. Осыған дейін бұл бірнеше рет жарық көрген кітапты көп томдық шығармаларының жинағына енгізіп отыр. Мен газет тілшісі болып майданға барған бетімде өр мінезді, өктем сөзді бір командирге кездесе қалдым. Құлақ мұрның қандырарлық әңгімелері көңіліме қаттынап, айтқанын бұлжытпай ізінше жазып отырдым. Әңгіме айтушы ол болды, жазып алушы мен болдым. Александр Бек. Бауыржан Момышұлы Курляндия майданы. Бауыржан Момышұлының бұл повесінде Москва түбіндегі сұрапыл соғыстың ауыртпалығы мен қиыншылықтары туралы шығармаға арқау ете отырып, өзінің басынан өткізген күрделі оқиғаларын оқырманға шебер баяндайды. Тасқындат намысыңды жүректегі, бар күшіңді аяма білектегі, мәртебеңді көтеріп жоғарға, қуат берсін қаһарман халықтегі. Азат етсең дұшпаннан жан аямай, отаныңның аласын, алғысын зор. Әзілхан Нұршайықов. Назарларыңызға Бауыржан Момышұлының тағы бір шығармасы «Москва үшін шайқас». Көп томдық шығармалар жинағы 3-ші том. Жазушы Бауыржан Момышұлының «Москва үшін шайқас» романы қазақ әдебиеті тарихындағы соғыс тақырыбына жазылған тұңғыш шығарма әрі әскери мемуар. Кітап көпшілік оқырман қауымға арналған. Келесі кітабымыз Қасым Қайсеновтың «Жау туындағы бала» повесі. «Жау туындағы бала» повесін Қасым Қайсенов 1961 жылы жазған. Повесте
автор Отан соғысы кезінде жау тылындағы партизандардың басқыншыларға қарсы жасаған зор ерліктерін үлкен тербеліспен суреттеп жазған. Бұл көріністе сонымен қатар Отан соғысы кезінде Украина жерінде 10 жасар қазақ баласының партизандар қатарында болған қилы өмір соқпақтарын суреттейді. Қазымқан Исабай Алғышепте кітапқа Отан соғысында әскери комендант болған жазушыны жазбалары енген. Ол екі бөлімнен тұрады. Жалпы соғыста Алғышепте болған оқиғалар қазақ жігіттерінің ерліктері туралы сөз болады. Тәуірбек Сұртаев «Отан деп соққан жүрек». Журналист Тәуірбек Сұртаевтың бұл кітабында Отан соғысындағы жан қиярлық ерлігі жайлы көпшілікке мәлімсіз боп келген Совет одағының батырлары Қашаған Жаманқараев, Дадаш Бабажан, Ысқақ Ыбырайым сияқты қатардағы қарапайым жауынгерлердің майдан даласындағы қиын да қызықты қаһармандық жолы әңгімеленеді. Кітап көпшілік қауымға арналған. Келесі ұсынатын кітабымыз Қалмұқан Исабаевтың «Мұндайлар болған» повесі. Өткен дүниежүзілік соғыстың әсіресе алғашқы жылдары біздің көптеген жауынгерлеріміздің жау қолына түскені бәрімізге мәлім. Сол кеңес тұтқындарын қаржы табу көзі ретінде неміс басқыншылары құлдыққа фабрика зауыттардың иелеріне сатқан. Осындай мүмкіншілікті пайдаланып құлдықтан қашып шығып жат жерде жаумен күресін жалғай берген қандастарымыз туралы әңгімеленеді. Құрметті оқырман қауым, назарларыңызға рахмет. Кітапханаға